26 Түймебай Өстеміров атындағы 3 Б сынып оқушысы Махмедәлі Сырым. Жамбыл Жабаевтың «Бата» өлеңі. Әумин деп оңды жай, қабат тусын күн мен ай, алғаның болсын сыймасай, қапалық болмай кезінде, ылғи болсын мамыржай, қос-қостан тауып ұл мен қыз, мінетіні болсын жорғатай, ертең ерте біреуі қойға кетсін қудалап, түйеге кетсін біреуі екі көзін уқалап, егін ексін біреуі су сағын томалап, отың басын шаңдатып, біреуі жатсын томалап, жылқы бақсын біреуі асау барды күделеп, сөз сөйлесін біреуі көп ішінде сүбелеп, жарты лепес, жарты ырыс, ескіден қалған мақалды соза беріп қайтейін, бата аяғы.